Ақмола облысының тұрғындары таза судан тарықпайды. Биыл бір ғана Бұланды ауданының 6 елді мекенінде су құбырларына күрделі жөндеу жүргізіліп жатыр. Соның арқасында Шалғайдан шелектеп су тасыған жұрттың мәселесі толығымен шешілмек. Бұған қоса ауылдардағы тозған мектептер де жаңартылмақ. Бұл Бұланды ауданына қарасты Вознесенка ауылы. 2000-ға жуық түтіні бар елді мекеннің тұрғындары көп жыл күткен арманымыз орындалды дейді. Таза ауыз су мен электр жарығына қолдары жетіп, тұрмыстары тіктеліп жатқанын айтады. Көп жыл күттік, қиналдық, сусыз жүрдік. Үмітіміз ақтап жатыр, елге су тартып жатыр. Мектепті ремонттап бастады, неше жыл құлап сүрініп, қапқара болып тұрған мектеп еді. Оғанда қуаныштымыз. Өңірде ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында 594 миллион теңге бөлініп, елді мекендердің су құбырлары қайта жөнделуде. Жалпы қашықтығы 42 шақырым. Қазіргі уақытта оның 10 шақырымы жөнделді. Ал Қараөзек тұрғындары ауыз суды ауылдан 12 шақырым жерден тасып ішкен еді. Енді елді мекеннің өз су станциясы болмақ. Воду проводим по домам. Осы аптада су тазалайтын бекет қоямыз. Суды сүзгіден өткізетін құрал, су сорғыш барлығы сол жерде болады. Ал келесі аптада бекеттің өзін қосуға тырысамыз. Бұдан бөлек Бұланды ауданында тозған білім ошақтары да жаңартылуда. Биыл 4 мектепте күрделі жөндеу жұмыстары жасалуда. Үшеуі ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша. Жаңа оқу жылына дейін жұмыстар аяқталады. Шортанды ауданы тұрғындары үшін де биыл жағымды жаңалық бар. 35 шақырым жол жөндеу жоспарланған. Бүгінге дейін ауданның 8 ауылына жол төселді. Айгүл Мырзағалиқызы, Информбюро, Ақмола облысы.